Я Петропавлда мектептерде орналасқан эвакуациялық пункттер жабылды. Онда тұрып жатқан азаматтар жатақханаға көшіріле бастады. Әріптесім Эльмира Каленова студиямен тікелей байланысқа шықты. Эльмира, білім ошақтарындағы эвакуациялық пункттердің жабылу себебі не екен? Қайырлы күн, Ләйла. Дүйсенбіден бастап мектептер офлайн форматқа ауысады, сондықтан спорт залдарын босату қажеттілігі туып отыр. Тұрғындар міне мына жатақханаға орналастырылады. Оның құрылысы былтыр қараша айында ғана аяқталған болатын. Студенттер қоныстанып үлгерген жоқ. Өздеріңіз көріп тұрғанда міне тұрғындар біртіндеп келіп жатыр, өздеріне бөлінген бөлмелерге орналасып жатыр. Жауапты органдар олар барлық қажетті керек жарақпен қамтамасыз етілетінін айтты. Иә, Эльмира, ал тасқының беті қайтты ма? Иә, Ләйлә, тасқын біртіндеп бәсеңдей бастады, бірақ қуануға әлі ерте. Мамандар тасқынның екінші толқыны болатынын айтып отыр. Міне жаңа ғана қазгидрометтен келіп түскен мәліметке сәйкес Сергеев қоймасынан арнасынан асып жатқан судың биіктігі 3 метр 22 сантиметрге жетті. Ал 2017 жылғы тасқында бұл көрсеткіш 3 метр 38 сантиметр болған еді.